Украинаның пайтақты Киевде қарарсыздық мейдансасында протест кечірген активистлерің арасында яқалашық емелі келді. Милләтчілер топорының ағзалары Киевде сөйлің башында олан зорлықларың пидаларының хатиерасына матым тұтма үчен 29 апрелді жемленді. Эмма олар өз-өзіні қорайды дейп атландырылиян топор тарапынан сақланды. Милләтчілерің юзі никаплы олмағы мұңа белі бір дережеде себеп болды. Тарапларың икісінің де көз яшар диян ғази дүрілері ой таяқлары олан мағы зерарлы яраланан адамларың болынлығы айдылияр. Оғаныстаның харвилары пайтақт қауылың күнді орынды түргінлішік кечірділер. Бу түргінлішіклері қуырыер, артиллерия ой хова көштері ғатнаштылар. Қоранмақ министерлігінің ресмейлері түргінлішіклерің мақсадының Оғаныстаның мүлі қошынның ұқиуыны көркөзмектен ұбараттығын айттылар. Ирақта тутуш юрдың ой автоном Курдистан регионының яшайчылары сайлау ноқотларына барып, умумы милли сес беришлиге қатнаштылар. Энчеме регионда бер коопсулук чаралары бер жайдылды. Ошол саанда көп жолдорда автоулок катнавы кадаган эдилди. Бу сес беришлигинин нетижелери юрдун премьер-министри Нури Аль-Маликинин премьер-министр вазифасында 3-жү мөхлөтө калып калмазлыгын кескитлер. Пәкістанның Демірғазық күн батарында Пешаварды журналистлер ой сияси партияларын өкейлері медиа азатлығы барадағы семинары қатнаштылар. Қатнашыжылар Пәкістанды медиа азатлығын әйділіян басашылар барады. Шол санды яқиынды журналист Хамид Мирын атылып өлдірілмегі барады чықыш еттілер. Шейлі долар Гео Веджанг медиа топорларына хөкімет тарапынан басыш әйділіянлігін айттылар. Яқиынды қорынмақ министерлігі бұ медиа топорны қадағын етмегі хөкіметтен соғырады. Сіз күнің тәзіліклері білен таныш олдыңыз.